Орал қаласын ауыз сумен қамтайтын 30 шақты ұңғыманың басым бөлігі жөнделіп жатыр. Қазір тұрғындар тәулігіне шамамен 60 мың текше метрдей тіршілік нәрін тұтынады. Дегенмен бұл көлем жеткіліксіз. Тұтынушы талабын толық орындау үшін әлі 10 мың текше метрге тарта су қажет. Өзекті мәселенің жай жапсары туралы сол өңірдегі әріптесім баяндайды. Қала аумағы жыл санап ұлғайып келеді. Жүздеген көп қабатты тұрғын үй бой көтеріп, жаңа шағын аудандар пайда болды. Соған байланысты тұтыну көлемі де айтарлықтай артты. Ал тіршілік нәрі ең көп тұтынылатын шілде, тамыз айларында судың қысымы төмендеп кетеді дейді тұрғындар. Төртінші қабатта тұрамын, кейде судың қысымы тым төмендеп кетеді. Әсіресе күндізгі уақытта және демалыс күндері қиын. Өйткені осы уақытта су тұтынатындар қатары көбейетін болу керек. Судың қысымы көбіне жаз айларында төмендеп кетеді. Қалаға қажетті тіршілік нәрі негізгі екі су көзінен жеткізіледі. Оның бірі жайық өзенінен берілсе, қалған көлемді жеткізу ұңғымалар көмегімен жер асты су көздерінен алынады. Су мен қамтуға жауапты кәсіпорында сүзгіден өткен соң әбден тазартылып, тұтынушыға жіберіледі. Бұл саладағы мәселелерді жайық жылу қуат және КЕКО компаниялармен бірлесіп шешетін боламыз. Яғни, бір жерлерде ыстық су жеткізуді азайтып, соның есебінен салқын судың көлемін ұлғайтамыз. Былтыр қала тұрғындары жайық өзені мен жер асты су көздері арқылы 16 миллион текше метр су тұтынған. Қаланы сумен қамтушы кәсіпорын 109 мың абонентке қызмет көрсетеді. Соның 104 мыңы есептегіш құралдарымен қамтылыпты. Тұрғындарға арналған тариф құны әр текше метрге 41 теңге 56 тиын. Бюджеттік мекемелер үшін 346, ал заңды тұлғаларға 268 теңге көлемінде бекітілген. Кәсіпорын өткен айда тиісті мекемеге тарифті көтеру жөнінде арыз берген. Жолда 5-1 миллиард теңге басу арнасына бөлдік біз. Оның басым бөлігі әрине мына құбырларды ауыстыруға кетті, бірақ субсидияда беріп отырмыз. Тариф не үшін керек? Не біз жыл сайын осылай 1,5-2 миллиард теңге беріп отырмыз, мәжбүр боламыз. Не тарифті сәл көтерсек, онда өз жұмысын ол артап отырады. Сондықтан тариф әрине үлкен мәселе. Басқа қалалармен салыстырғанда бізде тариф өте төмен. Тек қана мына бюджеттік мекемелердің арқасында немесе бизнестің арқасында басу арнасының жұмысын былай тиісті деңгейде ұстап отыруға мүмкіндік жоқ. Сондықтан халықтың тарифін өз көп емес, бірақ көтеруіміз керек. Ауыз сумен қамту мәселесін түбегейлі шешу үшін ең бірінші кезекте жер асты су қорын көбейту керек дейді сала мамандары. Сол себепті жаңадан 6 ұңғыма қазу жөнінде шешім қабылданды. Олар келер жылы пайдалануға беріледі. Қосымша резервуарлар салуда күн тәртібінде. Былтыр күзде жер асты су қорларындағы 18 ұңғыманы қайта ұңғылау жұмыстары басталды. Қазір 12-сі дайын. Бұл жұмыстарды тамыз айында аяқтау жоспарда. Талғат Серікқалиұлы, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24.